Келесі 1231 есебіміз. Айдың күнге нүктесінде температурасы 130 градусқа тең, ал оған қарама қарсы нүктесінде минус 170 градусқа тең. Айдағы температураның өзгеру құлашын табыңыз. Өзгеру құлашы дегеніміз ең үлкеннен ең кішісін азайту. Сонда 130 градустан азайтамыз минус 170 градусты. Так, 130 градус қосылу кетеді 170 градус, нәтижесі тең болады екен 300 градусқа. Сонда өзгеру құлашы 300 градусқа тең екен. Келесі 1232 есебіміз. Жүзім егілген 3 бақтың әрқайсының ауданы 3 гектардан. Бірінші бақтан 18 центнер, екіншіден 21, үшінші бақтан 15 центнер жүзім алынды. 1 гектар жерде алынған жүзім өнімділігінің өзгеру құлашын табыңыздар дейді. 1 гектардан қанша алған білу үшін 18 санын бөлеміз 3-ке. Оның нәтижесі тең болады 6 центнер. Яғни 1 гектардан 6 центнер алған. Келесі екіншісі 21-ді бөлеміз 3-ке. Бұны 7 центнер. Яғни 1 гектардан 7 центнер алған. Келесі 15-ді бөлеміз 3-ке. Сонда 5 центнерден алған. Енді өзгеру құлашын табу керекпіз. Сонда ең көбінен ең азын азайтамыз. Сонда 7-ден азайтамыз 5-ті. Сонда 2 центнер. Өзгеру құлашы сонда 2-ке тең болады екен. Келесі 1233 есебіміз. Саяхатшылар автобуспен 4 сағат жол жүрді. Олар бірінші сағатта 56 километр жүрген, ал екінші сағатта одан 1,2 есе артық жол жүрді. Біріншісінде жүрді ол 56 километр, ал екіншісінде осыған қарағанда 1,2 есе. Сонда 56-ны көбейтеміз 1,2. Оның нәтижесі тең болады 67,2 километр. Келесі үшінші сағатта бірінші сағаттағыдан 1,5 есе артық жол жүрді. Яғни 56-да жүрген, оны көбейтеміз 1,5-ке. Оның нәтижесі тең болады 84 километр. Бұл бізде үшіншісінде, ал төртіншісінде үшінші сағатта жүрген жолдың, 5-тен 4-ін жүріпті. 5-тен 4-ті. Ол деп отқанымыз 336 бөлінген 5, онда 67,2 километр болады екен. Енді әр жүрген жолдың жылдамдығын тауып, саяхатшылар әр сағат жүрген жолдың жылдамдықтарын модасын табыңыздар. Модасы дегеніміз ең көп қайталанған сан. Сонда 67,2 километр модасы болады екен. Келесі 1234 есебіміз. Біріншісін шығарайық. 10 кіші 3х қосылған 4-тен және үлкен 19 санынан. Енді бірінші санды екі жақ бөлігіне де өткіземіз тері таңбамен. Сонда 10-нан азайтамыз 4-ті, ол 6-ға тең болады. 3х-ның өзі тұрады. Азайтуы өткізетін болса 15-ке тең болады. Х қана қалу керек, енді 3-ті өткіземіз 3, бізде бөлу болып өтеді. Сонда 6 бөлінген 3 ол 2-ке тең болады. Х және 15-ті 3-ке бөлетін болсақ 5-ке тең болады. Бұл бізде біріншісі. Енді екіншісін шығарайық. Минус 5 кіші 9 қосылған 2х кіші 17-тен. Так, минус 9 болып өтеді. Ол кезде нәтижесі минус 14-ке тең болады. 2х, так, минус болып өтетін болсақ 8 болады. Енді 2-ні бөлу болып шығарайық. Минус 7 х 4 болады. Келесі, үшіншісін шығарайық. 4, 3 қосылған х бөлшектің бөлімінде х саны және 7 болады. Бөлшектің бөлімін көбейту болып жазып жүреміз. Сонда 8, 3 қосылған х 14 болады. Енді 3 санын өткізейік. Минус болып өтеді 5 болады. Х минус болып өтетін болса 11 болады екен. Келесі, төртіншісін шығарайық.
минус 3 таңбасын қоямыз. X минус 8 бөлшектің бөлімінде 4 кіші 1. 4 санын шығарамыз. Сонда минус 12 кіші X минус 8 кіші 4. X-ті минус 8 өткізейік, бұл плюс болып өтеді. Сонда минус 4 X плюс болатын болса 12-ге тең болады.